Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Отбасы құндылығын сақтау, оны ұрпақтан ұрпаққа жалғау ел келешегінің кемелдігін аңғартады. Қаламызда көпке үлгі болып, ойып отырған отбасылар бар. Солардың бірі Мүбәрәковтар әулеті. Төрт қызғалдақ тәрбиелеп отырған жанұя биыл жас отбасы аталымы бойынша қала әкімінің сыйлығын иеленген. Қаламыздың дамуы мен еліміздің өркендеуіне атсалысып жүрген отбасылар бар. Солардың бірі Мүбәрәковтар әулеті. Бұл отбасы былтырғы жылы қаламызда ұйымдастырылған жыл таңдауы 2021 байқауының жас отбасы аталымын жеңіп алған болатын. Бүгін отбасы ретінде өткен жылдың соңғы жылында жыл таңдауы ең жас үздік отбасы ретінде номинацияны жеңіп алып, әкім сыйлығын алып қайтқан болатынбыз. Енді ара екеумізге шаңырақ көтергенімізге 8 жыл болды биыл. Сол 8 жылдың ішінде Алланың берген Аллаға шүкір 4 қызымыз бар. Отбасы құндылығын сақтап, дәріптеу бүгінгі күннің басты міндеттерінің бірі. Ел болам десең, бесігіңді түзе дейді қазақ. Атадан өсиет болғанда баладан қасиет қашпайтынын білетін жанұя отбасындағы тәлім жайлы былай дейді. Енді біздің ата-анамыз бала күнінде адал бол, адам бол деп өз тәрбиелерін беріп келді осы уақытқа дейін. Енді қазақ болғаннан бойымызда қазақи тәрбие де бар. Сол бойымызға ата-анамыздан сіңірген тәрбиені өзіміздің балаларымызға айтып келе жатырмыз. Үлгілі отбасы балаларына дұрыс бағыт-бағдар беріп тәрбиелеуге барын салады. Өнерге, спортқа баулиды. Балаларын жан-жақты жетілдіруге барынша уақыт бөледі. Амангелді мен арай сыйластық, мейірімділік, бауырмалдық қасиеттері ұштасқан берік отбасында тәрбиеленген ұрпақтың болашақта биік белестерді бағындыратынына сенімді. Аружан Самарханова, Айдос Айтқалиев, Әділжан Бисенгазинов, Семей телеарнасы.